Шалғастырамыз, өткенге бір көз жүгіртсек, 1991 жыл, 27 желтоқсан. Қазақ елі егемендігін жария еткеніне 11 күн болды. Жыл соңына қарай 18 мемлекет Қазақстанның тәуелсіздігін таныды. Бұған қоса, осы күні Канада, Израиль, Египет және Куба ТМДға мүше елдермен дипломатиялық байланыс орнатуға шешім қабылдады. Осы күні Канада үкіметі ТМДмен арадағы қарым-қатынас шарттары келіссөздер барысында белгілі болатындығын мәлімдеді. Ал Израиль барлық 11 мемлекетпен дипломатиялық байланыс орнату жөнінде шешім қабылдағанын мәлімдеді. Мұның сыртында 18 мемлекет Қазақстанның тәуелсіздігін таныды. Назарды паш етіп аударғаны ол біз ядролық қарудан бас тарттық. Жылдың соңына дейін егемендік алғанына 18 мемлекет бізді мойындап отырғаны ол бекер емес. Ол біріншіден осы біздің еліміздің өзі ерекшелігі, екіншіден елбасының осындай үлкен саясатының арқасында деп ойлаймын. Төртеу түгел болса төбедегі келеді, алтау ала болса ауыздағы кетеді демекші, қолда барды ұқсату үшін Қазақстанға бірлік аса қажет еді. Ауызбіршілігі жарасқан халықтың ертеңге деген сенімі жарқын болашаққа жетеледі. Нью-Йоркта болдым, Берлинде, Прага, Хельсинки, Токиода. Қандалы қай жақтан десе сұраса, мен айтамын, Қазақстаннан. А, Назарбаев елбасының тарихи миссиясы ең жоғары деңгейде атқарған ол сөзсіз. Қазақстан сыннан сүрінбей өтті. Бұрын Кеңес одағының құрамында болған мемлекеттермен Азия, Тынық мұхит, Таяу Шығыс аймағы, Европа елдері және ақш пен халықаралық байланысты өркендетуге басымдық берді. Қазір бізді Ресей де, Қытай да өздерімен қатар тең мемлекет есебінде қарайды. Солай бізбенен қарым-қатынас жасайды. Одан кейін біздің елбасымызға деген олардың көзқарасы дұрыс. Саясатының нәтижесі деп айтуға болады. Осы күні Үндістан үкіметі ТМДға мүше бірқатар мемлекеттердің астаналарында өз елшіліктерін ашуға шешімін қабылдады. Алматы мен Киевте дипломатиялық өкілдік ашу жұмыстары соңғы мәрте пысықталды. Раушан Сайлауқызы, Дарын Сағитов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.